Арал ауданында қуаңшылықты жою бағытындағы шаралар жалғасуда. Белгілі кәсіпкер Болат Өтемұратов қорынан бөлінген қаржыға алынған арнайы техникалар жұмысын бастады. Ақшытау шабындығында орылған шөп Аманөткел және Бөген ауылдарына жеткізілмек. Қос ауылдың тұрғындары осыған дейін малдың қыстық азығын қол күшімен жинап келген шаруалар үш ай бойы шабындықтарда қона жатып еңбек ететін дейді көпшілік. Ал биылғы шөптің жағдайы мәз емес. Сондықтан қолда барды шашау шығармай қораға түсіру керек. Ол үшін ауыл тұрғындары кооперативтерге алып берген су жаңа техникаларды пайдалануға кірісіпті. Аудан әкімі шабындықта болып шаруалармен кездесті. Жаңа тракторлардың жұмысын көрді. Екі күн болды пайдаланып. Ақшатау деген шабындық көлдің жиегі. Аманөткел ауылдық округіне қарайды. Сол жерде кеше екі СТК-ға комплект механизмдерді тапсырған. Біреуі бүгін 2016 деген кооператив, біреуі жалаңаш СТК-сы. Екеуміз бірігіп үш жерден жұмысты бастап жатқан жағдайымыз бар. Барлығына рахмет айтамыз халықтың атынан. Барлығы бізде дарияның жиегіндегі ауылдардың өзінің жеке көлдің жиегінде шабындықтары бар. Мысалы, менде бүгін 2016 кооперативте 150 гектар ауылдың тұсында шабындық жерім бар. 800 гектар қарашалан көлім бар кооперативтің жиегінде. Оның жиегінің бәрі осында шабындық. Біз бүгін ауылдық округіне өзіміздің шабындығымыз өзімізге жетеді. Бүгін және Аманөткел ауылы кооперативтеріне бір-бір трактор тіркемесімен берілген, шөп шабуға арналған ротор мен престегіш жабдығы да бар. Ендігі мақсат жұмыла еңбек ету. Қазірдің өзінде көрші ауылдардағы шөп оратын техникалар көмек ретінде шабындыққа келіп тәжірибе алмасуда. Аудан әкімі қордан бөлінген қаржының келісімге сай жұмсалып жатқанын айтты. Болат Өтемұратов қорынан бөлінген қаржыға 213 миллионға тиісті жем аз қамтамасыз етілген тұрғындарымызға жеткізіліп таратылуда. Және де сонымен қатар біздің өзіміздің келіскеніміз мына трактор механизмдерімен қоса алынып жатыр. Бүгін мінекей сол тракторлердің бірінші шөпке түсуі кезеңі. Оған дейін де енді ауданда өзіміздің күшімізбен дайындалып жатқан шөп болатын. Енді мынау келгеннен кейін ары қарай өнімді болады деп ойлаймыз. Соны бос жерді бәзін бітіріп алғаннан кейін көрші облыстарға да шығып осы тұрғындарымызға тиісті жаңағы шөптерін қамтамасыз етуге кірісетін боламыз. Серік Сермағанбетов жұмыс сапары барысында Ақшатау елді мекені маңындағы балық өсіру тоғанында болды. Қазір мұнда балықтың 5-6 түрі өсіріледі. Жеке кәсіпкер жылына 60 тоннаға дейін су маржанын сүзіп ел нарығына жөнелтемін деді. Болашақта шабақ өсіру көлемін ұлғайтуды көздеп отыр. Өз ұсынысын жеткізіп мемлекеттен көрсетілетін қолдау жайына қанықты. Мұнан соң аудан әкімі Шөмішкөл елді мекеніндегі нөмірі 66 орта мектепте тұрғындармен тілдесті. Білім ордасының жаңа оқу жылына дайындығымен танысқан соң ардагерлердің талап тілегін тыңдады. Ардана деген канал бар мына жерде. Я балық түспейді. Сусыз қалдықты бастық. Мынау Күлшыққан деген көліміз, баяғы ата бабамыз ол жерде Қазангүл деп атап еді осыны. Балықтың бәрі осында болатын. Соған бізге бір тілек салып беруіңізді сұраймын. Сосын өзіміз керек кезінде ашып, керек емес кезінде жауып қояр едік. Біздің қиыншылығымыз сол. Сосын мына қызылжармен екі ұрсазар жолды көрген шығарсыз. Иә. Машиналар жүрмейді. Қыстың күні қар басып қалады. Қатынас жоқ. Биыл енді қалып қойды, оны болып қалады деп уәде айта алмаймын. Келесі жылға жасауға тырысамыз. Сосын қызылжарды кіре берісімен біз ана ауыстырамыз деп отыр едік қой, нені қаланыда осы жерді бітірейік, осыны қаланы кім үлгереді, жасалынып жатыр ғой деп ол жақтан алып осы жаққа қарай жіберткізіп жатырмын. Оны да қызылжарды кіре берісімен. Ауданда су ұңғымаларын жаңғырту, каналдарды тазалау жұмыстары да атқарылуда. Биыл арнасы аршылып тазаланатын 8 каналдың бірі Райым ауылдық округіндегі Бектау каналы. Ақшатау көлдер жүйесі мен осы маңайдағы шабындықтарды суландыруға тікелей қатысы бар. Қазірде арнаның 700 метрі қайтадан қазылған. Енді сағасына шлюз орнатылады. Бұл бірінші кезекте жайылымдық жерлер мен шабындықтардың жағдайын жақсартпақ. Асқар Тәжиев, Бауыржан Қожамұратов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы, Арал ауданынан.